Таң нұрлы болсын көрермен. Қайырлы таң қазақ елі. Тікелей эфирде 24 кезі таңы, студияда әріптесім Марал Байғара. Жарияшы Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайырайық. Астана бір күн аяз, бір күн боран, коммуналдық қызмет қар шығарып үлгермей жатыр. Біреудің таңсығы біреуге таңсық, сырттан кірген алтын құнсыз болып шықты. Ұстаз ақылды оқулық ойлап таптым, жасанды интеллект қазақша сабақ береді. Автобустың қажеті жоқ, жаяудың жүрісін 300 жылдамдататын аяқ киім бар. Соңғы тәулікте елімізде бірқатар өңірде ат құлағы көрінбейтін ақ түтек боран соғып тұр. Павлодар облысында желдің жылдамдығы секундына 30 метрден асты. Республикалық және облысаралық барлық бағыт бойынша жолдар жабылған. Аққулы және Баянауыл аудандарында электр жарығы сөнді. Қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қатты желден облыс орталығындағы Бас Шырша құлап қалды. Күн райының күрт өзгеруіне байланысты Шығыс Қазақстан, Абай облысында да өкпек жолаушыға қауіп қатер көбейген. Әсіресе Ресей мен шекаралас аудандарда түк көрінбейтін боран соғып тұр. Бірнеше бағыттағы автожолдар жабылды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты мектеп оқушылары мен колледжінің бірінші және екінші курс студенттері сабақты қашықтан оқиды. Боранға байланысты бірнеше өңірде жолдар жабылды. Қарағанды облысының өзінде 10 бағыттағы жолдар жабық тұр. Қазір бізбен байланысқа Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова шығуға дайын. Динара ханым, қайырлы таң. Жолдардағы жағдай жайында айтып берсеңіз. Қайырлы таң, Динара. Қайырлы таң. Ауа райының қолайсыздығын өздеріңізге белгілі, кешеден бері осындағы ақ түтек боран және қалың қар жауда салдарынан шектеулі көрініс, бұл әсіресе ұзақ жолдарда белгілі, бірден бірнеше метр жердегі уже ешнәрсе алдыдағы машинада көрінбейді. Салдарынан біз дәл қазіргі уақытта еліміздің 9 облысына 46 учаскені жаптық. Барлық көліктер үшін шектеу енгізілді. Ең көп жабылған учаскелер және Қарағанды облысына тиесілі 12 учаске және Павлодарда дәл солай 12 учаске, Ақмола облысында дәл қазіргі уақытта 8 учаске жабық. Сол сияқты бізде Шығыс Қазақстанда, Жетісуда, Қостанайда және Ұлытау, солтүстік Қазақстан облыстарында бірнеше учаскеге шектеу енгізілді. Дәл қазіргі уақытта бізде 300-ге жуық техника мен жолаушылар жұмыс атқарып жатыр. Сағаты 7:30 шамасында бізде Астана Шучинск және Астана Қорғалжын бағыты бойынша жолды ашылу жоспарлануда. Динара, ал түнде жолда қалып қалған тұрғындар жоқ па, жолаушылар? Жолда қалған машиналар ол әр кезде байқалады. Ондай автокөліктер, ондай жолаушылар үшін бізде жылыту пункттері бар, солардың барлығына жеткізілді, тамақпен қамтамасыз етілді. Бізде Қазавтожолға тиесілі 121 жылыту учаскесі бар, ол жерлер тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Ал жолда қалып қалған жағдайда қайда хабарласу керек, тағы да еске сала кетсеңіз? Жолда қалып қалған жағдайда 14:03 біздің кол орталығымыз тәулік бойына қызмет атқарады. Осы кол орталыққа хабарласып, барлық көмекті сол жерден сұрауға болады. Және де барлық жабылған жолдар да осы кол орталығында хабардар бола аласыздар. Және де бізде телеграм каналдарымызда барлық жерде айтып жатырмыз. Жолаушыларға дәл қазіргі ахуал кезінде алыс жолға сапарға шықпауларын өтінудеміз. Динара ханым, енді Астанада кеше ақ түтек боран
соғып тұрды. Бүгін кішкене беті қайтқан сияқты. Ал жағы Қарағанды облысының өзінде бір 9-10 жол жабық тұрды едіңіздер. Ол жақта боран әлі бар ма? Жоқ әлде сол боранның салдарымен күрес па қазір? Жолдарды тазарту деген сияқты. Сол себепті жабық тұр ма? Қарағанды облыстарында да боран соғу көп жерлерде әлі байқалуда. Біз осы қаланың ішінде ғана жағдайды ғана көріп отырмыз, бірақ шынымен де алыс жолдарда әлі боран соғылып тұр, шектеулі көрініс бар. Және де қардан тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бізде учаскелер бір ұзын жолды бірнеше учаскеге бөлеміз. Сол қай жерде жүруге болады, сол учаскелер тазаланып, бүгін тәулік бойына жұмыс атқарылып, біраз учаскелер ашу жоспарлануда. Енді осы жағы Астанадан көп бағытта жүретін жолдардың бірі жағы Қарағанды, Астана мен Щучинск және Астана Қарағанды жолында көптеп жүреді ғой. Енді осы жолдарда көп қатынайтын жолаушылар болғаннан кейін оларға қызық болуы мүмкін. Қашан ашылып қалады? Жарайды, түсінікті, жаңа айтып өттіңіз, Қарағанды Щучинск бағыты қашан ашылады? Енді Қарағанды Астана бағыты қашан ашылуы мүмкін дейтін? Астана Қарағанды бағытына дәл қазіргі уақытта менде ондай ақпараты жоқ, өйткені бізде ақпараты әр бір сағат сайын жаңарып отырады. Негізгі дәл қазіргі уақытта сағат 7 мен 9 арасында мұндай жоспар жоқ. Жақсы, түсінікті. Жауабыңызға рахмет. Бізде тікелей байланыста болған Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова. Елордада бүгін күндіз 22 градусқа дейін аяз болуы мүмкін, түнде 9-14 градус шамасында. Кейінгі бірер күнде ақтүтек боран Астананы қарға көміп тастады. Коммуналдық қызмет қар шығарып үлгермей жатыр. Қазір бізбен Астана тазалық серіктестігінің Есіл ауданы бойынша атқарушы директоры Дархан Мұсабеков байланысқа шығуға дайын. Дархан Төлеуұлы, қайырлы таң. Қазір қалада қанша адам қар тазалап жатыр, қанша техника тартылды? Толық ақпаратты бере кетсеңіз. Қайырлы таң, Дархан мырза. Қайырлы таң, басыңызға. Осы 10-нан 11-ге қараған түні қала бойынша 2400 жол жұмысшыға адамдар жұмыста, жол жұмысшылары кірісіп жатыр. Оның ішінде 1600 арнайы спец техника қар шығаруға ұйымдастырылған. Және де осы түні 50 мыңға жуық қар шығарылды кубометрмен. Оны рейске атап айтсақ 3444 рейске дейін. Ал жыл басынан осы қар күнделікті жауып жатыр ғой. Оның ішінде қала сыртына қар үйіндісілер қаладан 1 миллион 650 000 қар кубометр шығарылса, оны рейске атап айтсақ 120 мың рейсте қар шығарылып жатыр. Қала бойынша арнайы тайғақты алдын алу үшін қала бойынша бізде Астана тазалық ретінде 10 мыңға жуық арнайы құмсыз шашатын дайындық, оның ішінде 500-ге жуық реагент болса, ішінде оның 3 мыңға жуық тұз дайын. Дархан мырза, бірінші кезекте қардан тазарту жұмыстары қай жерлерде жүргізіледі, осыны айтып беріңізші. Ең бірінші атап айтсақ, бірінші арнайы бекеттер, больницалар дейміз, объектілерді остановкалар, адамдарға алдын алу. Яғни әлеуметтік нысандардың жан жағы тазартылады ғой бірінші кезекте, дұрыс қой? Бірінші кезекте да әлеуметтік нысандар, одан кейін үлкен жолдар, автобустарға жолдарын ашу, сондай жұмыстар бірінші ретте жүргізіледі. Дархан Төлеуұлы, бүгін таңертең жұмысқа келе жатқанда байқадық, кешегідей емес, үлкен жолдар тазаланған. Енді жол жиегінде жатқан қарлар қашан шығарылады, аулалар қашан тазаланады? Жол жиегінде бірінші қар жауғанда арнайы құм шашылады, атап айтқанда одан кейін олар жол жиегін ашып көліктерге кедергі келтірмес үшін. Енді оны кеше қар басталғаннан бастап кеттік, жол жиегінде қарларды, сол жолдарды тазалау жұмысы атқарылды. Ал жол жиегінде жалпы көлік қалдырып кететіндер бар ма? Олар сіздерге кедергі келтіріп жатқан жоқ па?
кедергилер әрине бар жол дегендегі біз оларды жол полициясымен бірге хабарласып алып тастауға және де бір жағынан атап айтсам етіп адамдарды жол дегенде осыны пайдаланып машиналарды жол дегенде қалдырмауды өтінеміз. Бізге әрине ол кедергі жасайды. Кейбір жерлерді ала алмай айналып өтеміз. Ал негізі жол полициясымен бірге осындай жұмыстар атқарылады. Көрермендерден келген сұрақ екен, біздің ауладағы қарларды шығармағалы бірнеше күн болды. Қашан шығарады деген екен. Ауларды тазарту қашан жүргізіледі дейтін сұрақ қой, демек. Көшелермен бірге ауларды бірге тазалаймыз. Және де ауларды, және өздеріңіз атап айтқандай машиналар көп болады, кедергі жасайды. Әрбір ауданның әкімшіліктерінің өздерінің подрядчиктері деп айтамыз ғой, солар бар. Олар да жұмыс атқаруда қала бойынша аулалар тазартуға. Жалпы техника жеткілікті ма? Техника жеткілікті, және жоғарыда атап өткендей 1600 бес техника қала бойынша жұмыс атқарып жатыр. Жақсы, рахмет Дархан мырза. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте айта өтейік. Астана тазалық серіктестігінің Есіл ауданы бойынша атқарушы директоры Дархан Мұсабеков тікелей байланысқа шығып, аудандағы жағдайды таныстырған еді. Біз одан да жалғастырайық. Иә, сонымен қыз ақырып тұр. Астананың өзі бір күн аяз, бір күн боран, кейінгі бірер күнде қарды да үйіп тастады. Иә, қысқа қарына мінді. Мамандары күн райы құбылмалы болады дейді. Қазір ақ қар көк мұз болып тұрғанымен алда шуақты күндер де аз болмайды. Иә, ақ қар көк мұз дегеніңе толықтай келісем, бірақ қаңтарда шуақты күндер болады дегенің сенімсіздеу екенін Марал. Бүгінде аздап қар жауғанымен күн жылылау болмақ, бірақ ертең күндіз 13-15 градус шамасында аяз болады дейді Қазгидромет. Менің айтпағым, биылғы қыс жылдағыдан жылы, кей аймақтарда қар еріп, су жүруі әбден мүмкін. Осы қаңтар айында күн райы құбылмалы болады. Қар жауады, бұрқасын соғады, аязды күндерді алды. Дегенмен ара тұра күннің көзі шығып қар ериді. Артынша көктайғақ болуы ықтимал. Солтүстік пен шығыс өңірлердің өзінде ауа температурасы түнде -3, -13, күндіз -5, +5 градус аралығында. Ал оңтүстік пен батыста түнде 5, күндіз 15 градус жылы кезеңдер болады. Жауынды күндерді алды. Қаңтар айында Қазақстан аумағы бойынша температуралық фон климаттық нормадан 1-2 градус жоғары болады деп күтілуде. Жауын-шашын мөлшері Қазақстан Республикасының басым бөлігінде норма шамасында, елдің солтүстік-батыс жартысында және Қазақстан Республикасының оңтүстігі мен оңтүстік-шығысының таулы және тау бөктеріндегі аудандарында нормадан көп болады деп болжануда. Күннің аздап жылуы себепті қарарлас жаңбыр жауса, оның арты су тасқынына келіп соғу қаупі бар. Қазірдің өзінде Батыс Қазақстан және Қостанай облыстарындағы елді мекендерге су жайылған. Желтоқсан айында Алматыдағы Есентай өзенінің тасуы да біраз әбігер туғызды. Осыған байланысты премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында құзырлы органдарға бірқатар тапсырма жүктеген еді. Мұндай жағдайлар қыс ортасында алдағы су тасқыны кезеңіне дейін орын алып отыр. Сондықтан өңір әкімдіктері аталған мәселелерге арнайы назар аударып, осы бағыттағы жұмыстарды күшейту керек. Қазгидрометтің болжамы бойынша биылғы жылдың қаңтар-ақпан айларында еліміздің барлық өңірлерінде ауа температурасы мен жауын-шашын мөлшері нормадан жоғары болады деп күтілуде. Бұған дайын болу керек. Премьер-министр ақпан айында көктем 2024 оқу жаттығуларын өткізіп, су тасқыны жағдайы қиындаған кезде нақты іс-қимыл алгоритмін пысықтауды тапсырды. Қазгидромет 1079 елді мекен су тасқыны қаупі аймақтарда тұр. Былтырғы жылы сондай елді мекендерді жаңа мен айтқан кешенді жұмыстардың арқасында олардың 222-сінен мүлдем су тасу, су басу қаупі мүлдем шешілді. 600-ден астамындағы елді мекендерді су басу қаупі бір жамай зайтылды. Гидрометеорологиялық қызметін болжам бойынша биылғы жыл су тасқыны болуы мүмкін деген болжам бар. Сол себепті бізде тиісті дайындығымызды бастап кеттік.
Төтенше жағдайлар министрлігі қазір су тасқынына қарсы 39 мыңнан астам маман, 11 мыңға жуық техника, 500-ден астам жүзу құралдары және 3 мыңнан астам мотопомпа дайын тұрғанын хабарлайды. Қажет болған жағдайда тағы резервтік топтар жасақталады. Әлшер Әли, Ислам Махамбет, 24 кезет. Өскеменде 200-ден аса көп қабатты үй салынып жатыр. Халықтың саны да жыл санап артып келеді. Оның үстіне кейінде қала аумағына бірнеше елді мекен қосылған, бұл үрдіс алдағы уақытта да жалғасын табады. Енді адам көбейген соң медициналық жедел жәрдем станциясының қосалқы бекеттері аздық етіп тұр. Сондықтан тек Өскеменнің өз басында кемі үш осындай бекет тұрғызу керек деп есептейді сарапшылар. Жедел жәрдемнің бір бригадасы 10 мың адамға дейін қызмет көрсетуі тиіс. Бұл заңмен белгіленген талап. Алайда қалалар мен аудандарда халық саны артуда. Мәселен, қазір Өскеменде 400 мың адам тұрады. Соңғы 10 жылда облыс орталығына болашағы жоқ ауылдардан 80 мың азамат көшіп келген. Болашақта Өскеменге тағы 9 елді мекен қосылады деген жоспар бар. Мұнымен қоса 200-ден астам көп қабатты тұрғын үй салынып жатыр. Қаланың шекарасы кеңейген сайын шет аймақтарда тұратындарға жедел жәрдем көлігінің жетуі қиындаған. Сол себепті облыс орталығына тағы қосалқы 3 бекет қажет. Мәселе өткір тұр, өйткені қаламыз жылдан жылға ұлғайып жатыр. Жедел жәрдем бригадасы шақыртуға дер кезінде жетуі тиіс. Сол себепті қосалқы бекеттерді ашуымыз керек. Менің бұл сұрақты көтеріп жүргеніме бірталай жыл болды. Облыста медицина қызметкерлеріне жүктеме артты. Мамандар 2022 жылы жедел жәрдем көлігінде 50 адамды құтқарып қалған, ал былтыр тұрғындардан 200 мыңнан астам қоңырау түскен екен. Есть потребность в дополнительных подстанциях. Қосымша қосалқы станцияларға жет, сонда яқы көлік мәселесі тағы бар. Уақыт өткен сайын техникамыз тозып жатыр. Сол себепті алдағы уақытта осы мәселелерді шешетін боламыз. Күрмеулі мәселені тарқату үшін қазір тиісті өтінімдер дайындалуда. 2020 жылы Шығыс Қазақстан және қазіргі Абай облысына деп бюджет қаражат есебінен 100 көлік сатып алынған еді. 4 жыл ішінде олардың көбі әбден ескірді. Самат Қайырденұлы, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, 24 кейзет. Елдегі 112 мектепте оқушылар 3 ауысымда оқиды екен. Бұл қалай болсын? Я, мектеп мәселесі ешкімді бейжай қалдырмауы керек. Еліміздің болашағы білімді ұрпақ дейміз ғой. Жайлы мектеп ұлттық жобасы түйткілдің түйінін тарқаталар мекен. Мерей Мұратхан қызы бұл анық айдарында айтады. Тыңдайық. Армысыздар, 2025 жылға дейін жоспарланған ұлттық жоба аясында 401 жайлы мектеп салыну керек. Соның 226-сы биыл, қалғаны келесі жылдың соңына дейін ашылады. Құрылыс жұмыстарына отандық өндірушілерді тарту сәтті шешім болғандай. Мамандардың есебінше 401 мектепті жабдықтауға 1,5 миллион бірлік жиһаз қажет болады. Тауар өндірушілер де онымен толық қамтуға дайын екенін жеткізген. Самұрық-Қазына Construction отандық тауар өндірушілерді қолдауға міндеттеме алады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы республикалық бюджет және ұлттық қор қаражат есебінен жүзеге асырылып жатқанын жақсы білесіздер. Сондықтан бұл қаржы ел экономикасына жұмыс істеуі керек. Біз мұны толығымен қолдаймыз. Самұрық-Қазына Атамекен палатасы тізіміне енген және арнайы сертификаты бар отандық тауар өндірушілерден ғана жиһаз өнімдерін сатып алу керектігі нақты белгіленген. Жайлы мектеп ұлттық пилоттық жобасына таяуда өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оған сай жаңа мектептерді салуға және ашуға республикалық бюджеттен, сондай-ақ ұлттық қордан жұмсалатын шығындар қысқартылды. Сөйтіп жобаны қаржыландырудың жалпы сомасы 2,16 триллион теңге емес, 2,14 триллион теңге болды. Бұл қаражат жаңа жайлы мектептерді салуға ғана емес, пайдалануға берілген білім ошақтарын күтіп ұстауға да жұмсалады. Ал білім беру инфрақұрылымын қолдау қорының арнайы шотына жемқорлардан қайтарылған 151,9 миллиард теңге түскен. Оның 96,5 миллиардына 76,7 мың оқушыға арналған 62 мектептің құрылысы қаржыландырылды. Қазір елдегі 112 білім ошағында оқушылар 3 ауысымда оқып жатыр. Оның көбі Алматы, Маңғыстау, Атырау облыстарында. 45 мектеп апаттық жағдайда. Салдарынан 260 мың балаға орын жетіспейді. Ал жаңа мектептер 300-ден 2,5 мың орынға дейін лайықталған.
Жайлы мектеп ұлттық жобасының мақсаты үш ауысымдық және апатты мектептер мәселесін шешу. Біздің жоспарымызға сай 2025 жылдың соңына дейін 740 мың орындық білім ошақтары пайда болады. Қазірдің өзінде 461 мың оқушыға арналған 217 мектептің құрылысы басталды. Жергілікті әкімдіктер жер мәселесін инженерлік коммуникация мен қамту жайын шешіп берді. Жайлы мектептерді 118 құрылыс компаниясы салады. Мектеп салу барысында елде 53,5 мың уақытша және 42 мың тұрақты жұмыс орны ашылады деп жоспарланған. Я, білім саласындағы түйткілдер шешіліп келеді. Жоспар да, жоба да көп. Ал жайлы мектеп ұлттық жобасы олардың бірегейі болмақ. Бұл анық. Ақмола облысында техникалық мамандар жетіспейді. Өңірдегі өндіріс ошақтарында инженер-механиктерден бастап, оператор мен машинист сияқты кәсібилеріне сұраныс жоғары. Ал аталған мамандық түрлерін оқуға жастардың құлшынысы аз. Сондықтан аймақта осы мамандық иелеріне басымдық беріліп, грант санын көбейту көзделіп отыр екен. Көкшетаудағы жылу мекемесінде 600-ден астам адам жұмыс істейді, бірақ әлі 60-қа жуық маман қажет. Қазір кәсіпорында егде жастағы қызметкерлердің үлесі басым. Мәселен, Александр Кравченко осы мекемеде ширек ғасырға жуық қызмет етеді. Тәжірибелі маманды жас кадрлардың жетіспеушілігі толғандырады. Работаю с 2000 года. Мен 2000-ші жылдан бері қызмет етемін. Қарапайым қызметкерден бастап әртүрлі лауазымда болдым. Барлық қызметтік сатыны өттім десе болады. Әр жұмыстың өзінің қиындығы болады ғой. Бірақ қазір жастар жалақысы көп, жеңіл жұмыс іздейді. Жастар жетіспегеннен кейін де соның бәрін үлкен кісілерді бәрін қалдырып отырмыз, жұмыста ұстап отырмыз. Жастар енді практикада өтсе де бізге келіп тұрады, бірақ енді практика өткеннен кейін де қалатындар бар, қалмайтындар да бар. Бірақ енді қалған балаларға, бәрін жастарға бәрін өзіміз үйретіп отырмыз. Қазір аймақтағы 20 шақты колледжде 7,5 мыңнан астам бала техникалық мамандықтарды меңгеріп жатыр. Бұдан бөлек облыс орталығындағы университет 1,5 мың маман даярлайды. Алайда олардың барлығы бірдей оқу бітірген соң өз дипломы бойынша жұмысқа орналасатынына ешкім кепілдік бере алмайды. Сол себепті оқу орындарында жұмысқа орналастыру бойынша арнайы бөлімдер ашылған. Университетте арнайы бөлім бар. Жұмысқа орналастыру және карьера орталығы деп аталынады. Осы орталық барлық осы өңір ғана емес, бүкіл Қазақстан бойынша барлық кәсіпорындармен тығыз байланыста. Мынау техникалық мамандықтарға айтатын болсақ, бұл жерде 8 филиал ашылған. Филиал яғни өндіріс орнында. Тіпті студенттер оқуын бітіргенге дейін жалпы теориялық біліммен қатар сол жерде практикалық сабақтар өтеді. Айталық техникалық мамандықтарға бөлінетін грант саны еңбек нарығындағы қажеттілікке сәйкес дайындалады. Қазір оған қоса кәсіпкерлер мақсатты мемлекеттік тапсырыс шарасына қатысады. Оның аясында жас мамандар 100% жұмыспен қамтамасыз етіледі. Целевом заказе. Мақсатты мемлекеттік тапсырыс аясында кәсіпорын басшылығы білім беру мекемелеріне өздері жүгінеді. Одан кейін белгілі бір түлекпен оқу орнымен үш шақты келісім шартқа отырады. Қазір осы тапсырыс негізінде бізде 1,5 мың бала білім алып жатыр. Сонымен қатар жыл сайын жұмыспен қамту орталығы еңбек нарығындағы сұранысқа ие мамандарды қысқа мерзімді оқудан өткізеді. Тек өткен жылдың өзінде 400-ге жуық адам осы оқуды тәмамдап, тұрақты жұмысқа орналасты. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Базардан алтын алған кей ағайын алданып қалғанын ломбардқа барғанда бірақ біледі. Я, мұндай жағдайлар болады, себебі ол жерде бұйымды қабылдамас бұрын тексереді. Әрине, алтын арзан дүние емес, бірақ ағадал ақшаңызға алған бұйымыңыздың құны жоқ болса, ішіңіз ашайтыны тағы анық. Бізді алдайтын кімдер? Құны жоқ мұндай алтын бізге қайдан келіп жатыр? Бұл туралы бұл нарық айдарының жүргізушісі Нұрғанат Қанапия айтып беруге әзір. Қайырлы таң, Нұрғанат. Сіз не дейсіз? Қайырлы таң, әріптестер. Иә, қазіргі таңда алтынға қатысты сапасына қатысты шағым көп, нарықта жаңағындай сапасы төмен бұйымдар жиі кездеседі. Тіпті зергерлер көлеңкелі бизнестің қазіргі таңда кеңінен өріс алып тұрғанын айтады. Бұл туралы қазір сәлден кейін тарқатып айтып беруге әзірмін. Жақсы.
Қазақстандағы зергерлік бұйымдар саудасында ала-құла тұстар көп. Бұл ел бюджетіне түсу тиіс қаржының да азаюын ықпал ететіні сөзсіз. Сала мамандары елде жасырын цехтар жұмыс істейтінін айтады. Яғни ол цехтарда шетелдік брендтердің көшірмелері жасалады. Қазақстандық зергерлер лигасының президенті Қайсар Жұмағалиевтің сөзіне сүйенсек, саладағы көлеңкелі бизнестің жалпы айналымы жылына 450 миллиард теңгеге дейін жетеді. Өйткені қазақстандық зергерлер алтынды көбінесе қара нарықтағы саудагерлер мен ломбардтардан сатып алады. Былтырдан бері зергерлер алтын мен күміс сатып алғандағы салықтан босатылған, тек тауарды сатқан кезде қосымша құн салығын төлейді. Ендігі мәселе, Түркияда өндіруші шикізатты биржа бағасы бойынша сатып алады, одан кейін тасымал мен бұйымды жасауға шығындалады. Сол бағамен дайын бұйымды саудаға шығарады. Ал қазақстандық зергерлер бұл шығындардан бөлек 12% қосымша құн салығын төлейді. Яғни отандық өнім шетелдік тауарға қарағанда 12%-ға қымбат болып шығады. Золото официально не покупается, к примеру, там, где положено. Зергерлер алтынды тиісті орыннан сатып алмайды. Себебі қара нарықтан сатып алған арзанға түседі. Көктемде сауда қызады. Алайда барлық жұмыс жасырын жүріп жатқандықтан ешкім салық төлемейді. Бұл үлкен нарық бюджет қыруар қаржыдан қағылып отыр. Лига төрағасының айтуынша, проблеманы шешу үшін бірнеше шаруаны реттеу керек. Алдымен өзін-өзі басқаратын ұйым құрып, оған барлық зергерлердің кіруін міндеттеу қажет. Сол арқылы контрабанданың жолын кесуге болады. Сонымен қатар салық заңнамасына өзгеріс енгізу керек. Алайда экономистер зергерлік бұйымдар саудасында қосымша құн салығын алып тастау қажет емес дейді. Себебі қымбат бұйымдар әлеуметтік маңызды тауарлар қатарына жатпайды. Контрабанда есепте жоқ тауар айналымы. Сондықтан нарықтағы контрабанда үлесі 90% деп қалай айтуға болатынын түсінбейм. Ал салыққа келсек, алтын бағасын арзандату мақсатында салықты азайту қажет емес. Себебі көпшілік алтынды тек әшекей емес, инвестиция ретінде сатып алады. Яғни алтынды жағдайы бар азаматтар жинайды. Сол арқылы келешекте әл-ауқатын арттыруды көздейді. Қымбаттаған кезде сатады. Қазақстан алтын өндіру бойынша әлемде үздік 20 елдің қатарына енеді. Жыл сайын 40 миллион тонна шамасында алтын кен өндіріледі. Сондай-ақ ресми мәліметке сүйенсек, өткен жылдың 10 айында қымбат металдардан жасалған 600 келі зергерлік бұйым экспортталды. Бұдан 20 миллион доллар көлемінде табыс кірді. Отандық тауар Араб Әмірліктері, Франция, Түркия, Ресей мен Германияға жөнелтілді. Ал сырттан 57 тонна өнім кірді. Бұл қатарда Ресей, Франция мен Италия көш бастап тұр. Тұтынушы контрабандалық бұйымды сатып алғанмен оның сапасына мән бере қоймайды. Сатушының сөзіне сенеді, кейін оның қоспа екенін білген соң ғана өкінеді. Ал мерзімі өткен соң оны сатқан саудагерді тауып, сотта дәлелдеу де қиын. Сондықтан кәнігі зергердің қолынан шыққан дүниеден гөрі контрабандалық жолмен келген дүниенің дәурені жүріп тұр. Өйткені арзан. Енді менің кеңесім жеке, мысалы Марал ханымға, Марал ханым осындай алтынды сатып алатын кезде оны міндетті түрде тексеріп, жан-жақты сөйтіп қадағылап алғаныңыз дұрыс болады. Сатып алған кезде оның пломбасы болса, барлығы дұрыс болса, оны қалай тексерем? Енді бұндайда мамандар бірнеше кеңес берді. Бірінші және маңызды кеңесі бұл жаңағындай түбіртек беретін рұқсат етілген мекемелерден алған дұрыс дейді. Содан кейін жаңағындай химиялық қоспалары арқылы тексеруге, сынақтан өткізуге болады бұйымдарды. Жаңа бұйымды химиялық қоспалармен тексеруге құқығы бар ғой демек тұтынушының? Енді бұл тұтынушы, әрине, бізде өзі тұтынушы әрқашаның айтқаны, тұтынушының айтқаны әрқашан дұрыс деген сөз бар ғой. Иә. Жақсы. Жақсы, рахмет ақпаратыңызға. Хабарымызды жалғастырамыз. Елде интернет алаяқтық 10 есеге көбейді. 2017 жылы 2000-ға жуық кибер қылмыс жасалса, былтыр бұл көрсеткіш 20 мыңға жетті. Ресми статистика осындай. Алайда алаяқтарға арбалған ағайын бұдан да көп болуы мүмкін. Аңқау елді алдап, оңай ақшаға ауызданғандардан қалай сақтану керек? Әріптесім Шернияз Жалғасбекұлын тыңдайық. 17,5 миллиард теңге. Өткен жылы интернет алаяқтар айдың күннің аманында азаматтардың осынша ақшасын өптеп кеткен. Заманауи ұрылардың дені шетелдіктер.
Оларға шигарада шектеу болмай тұр. Әлеуметтік желінің арғы бетінде отырбаға әмірін жүргізет. Айт деген ақпаратын айтамыз, бас деген батырмасын басамыз, қысқасы өзімізді тонауға рұқсат береміз. Ықтиярлықпен жасалғаннан кейін виртуалды ұрлықтың жолын кесу мүмкін болмай тұр. Кибер алаяқтардың ең басты белгісі, олар сіздің жеке деректеріңізді сұрайды. Мысалға, кез келген банк қызметкері немесе ресми ұйымдар, олар ешқашан да сіздің жеке деректеріңізді сұрамайды. Олар жеке құжатпен бірге жұмыс істейді. Мысалы, сізден тіпті бір төлем келді, осы SMS хабарламамен келген кодты айтып жіберіңіз десе, солай айтса, ол белгілі нәрсе, оны кибер алаяқтықпен айналысатыны. Халық алаяқтарға көбіне қандай жағдайда алданады? Елде жалған тауар сатқандар мен алдын ала төлем талап етіп қаржыны қолды қылғандар саны 7000-нан асты. Ал 2,5 мың алаяқ өзін банк қызметкері ретінде таныстырып, арам пиғылын іске асырған. Өзгенің атынан онлайн қарыз рәсімдейтіндер де тиылмай тұр. Олардың саны 2000-ға жетті. Мынау әзірге менің телефоным. Әзірге деуімнің себебі бар. Өзге біреулер өз мақсатына да пайдаланып кетуі мүмкін мұны. Интернет алаяқтар дәл осы сіздің телефоныңыздағы мәліметтер арқылы өзіңіздің ақшаңызды өз телефоныңыздан алады. Мұндайда кибергигиена керек. Әйтпесе, қауіпті қалтаңызға салып жүрсіз. Я, оң қауіптің 9-ы телефоннан туындайды. Интернет алаяқтардың негізгі құралы да осы. Жалған қоңырау шалып өтірікті шындай-шынды құдай ұрғандай баяндайды. Айтқанына иланғандар ығына жығылып дегенмен жүреді. Мәселен, өткен жылы алаяқтардың 43 миллион қоңырау анықталған. Мұның көбі өзге мемлекеттерден шалыныпты. Соңғы 2 айдың өзінде 278 мың шетелдік қоңырау анықталып, бұғатталған. Бірде мен өзім тоным сататын болып, OLX приложениесі арқылы хабарлама бердім. Сол хабарлама арқылы маған сатып алушылар хабарласа бастады. Солардың бірі өзінің басқа қалада болғандықтан менің банктік реквизиттерімді жіберуді сұрады. Мен ешқандай жаман ойым болмай, сол барлық банктік карточканың барлық реквизиттерін жіберіп күтіп отырдым, бірақ та олар алаяқ болып қалып, менің барлық шотымдағы ақшаны шешіп алды. Рас, Аружан секілді ауданып банк реквизиттерін айта салатын азаматтар көп. Абырой болғанда бұл кісі шотында бар қаржыдан ғана қағылған. Көбіне алаяқтар құрбандарының атынан үлкен көлемде несие алады. Соңғы 2 жылда 6000-нан аса заңсыз кредит рәсімделген. Құзыретті мемлекеттік органдармен, құқық қорғау органдарымен біз бірлесіп, өткен жылдан бері сондай жоспардың жаңағы іс-шараларын жаңағы орындап жатырмыз. Бізде ол жерде бүкіл осы интернет алаяқтың алдын алу бойынша осы жұмысты алға жаңағы қою мақсатында шаралар жоспарланған. Мысалға, азамат ең бірінші жаңағы басты жаңағы бұл мақсат азаматтарымыздың жаңа тағы да айтып кетейін, сауат жаңағы құқықтық қаржылық сауаттылығын көтеру. Алаяқтан айла артылған ба? Қазіргі интернет ұрылар жасанды интеллектінде тілін тапқан. Бағдарламалар арқылы адамның даусын айтпай салып, керек хабарламасын қажетті адресіне жолдай береді. Сайып келгенде алаяқтардың арбауынан өз ақпараттық сауаттылығыңыз ғана құтқарады. Шерния Жалғасбекова, Мадияр Қындыбаев, Мұрат Әріпханов, 24 кезет. Адам өміріне біртіндеп еніп келе жатқан жасанды жүйенің пайдасы көп, қауіпті тұсы да бар. Қазір адамның бет әлпетін дәл-медәл дайындап беретін платформалар бар. Бет бейнеңізді жасап, даусыңызды салат, яғни сіздің көшірмеңіз сіздің атыңыздан сөйлей беретін видеолар дайындап береді. Енді осы платформаларды алаяқтар өз пайдасына жаратуы мүмкін. Мысалы, сіздің толықтай диджитал бейнеңізді қолданып, жалған ақпарат таратуы мүмкін. Өзіңіздің аумайтын дипфейктерді ажырату өте қиын. Дипфейк дегенде ол біреудің көбінесе танымал тұлғаның, мысалы, бейнесін пайдалана отырып, белгілі бір ақпарат тарату. Көбінесе ол алаяқтық жолда бір табыс табу мақсатында, осындай заңсыз түрде, олар жалған ақпарат таратады. Дегенмен жасанды интеллект арқылы қылмысқа барғандар анықталса жазасыз қалмайды. Заңда қылмыстық жауапкершілік бабы қарастырылған. Бұның жасаған азаматтарда бізде қылмыстық жауапкершілік көрсетілген алаяқтық бабы бойынша. Бұл жерде егер де олардың жасаған әрекеттері ірі залал келтірген болатын болса, ірі залал деп бізде 12 миллионнан қателеспесем жоғары сумма болса, мысалға әкелінген. Онда ол ірі залал болып есептеліп, азаматтарды сондай қылмыскерлерді, егер сотқа қылмыскерді таныса, 3 жылдан 5 жылға дейін аралықта бас бостандығынан айыру мүмкін.
Жасанды интеллект өмірімізге дендеп еніп келеді. Тіпті қазақша сабақ беруге әзір, тіл үйретеді, мақала жазып береді. Айтауыр атқаратын жұмысы көп. Медицинада осыған иек артып тұр. Я өзі қазір еш нәрсеге таң қалмайтын болдық қой, адамға жұмыс та қалмайтын тәрізді, оны отырмен сюжетті көрейік. Келешекте мұғалім қажет болмай қалуы мүмкін. Өйткені жасанды интеллект қазақ тілінде сабақ береді. Математика, физика, химия, биологияңызда қазақша сөйлейді. Қазір білім саласында бірқатар жасанды интеллект платформалар жасақталған. Әзірге бірі сұрақ қойылса, бірі тек мұғалім тәрізді сабақ түсіндіреді. Жасанды интеллект кафедрасының профессоры Алтынбек Шәріппай оқушыға толықтай сабақ өткізе алатын ақылды оқулық технологиясын әзірлеген. Ақылды оқулық онлайн режимде оқушыға жеке оқыту траекториясын анықтап, мәтіндік, аудио және видео оқу материалдарын ұсынып, сұрақ қойып, оның жауабын пайыздық деңгеймен бағалай алады. Біздің негізгі мақсатымыз қазақ тілінің бақ, бүкіл грамматикалық ережелерін, математикалық модельдерін жасау. Қазақ тілінде жұмыс істеу үшін компьютер жаңа берілген сөйлемді талдау керек. Оның бастаушы қайсы, баяндаушы қайсы, сөйлеген оның жалғаушы қайсы, жұрнағы қайсы, не беріп тұр, сөз тіркестерін, соның бәрі математикалық ережелер бар ғой. Соның бәрі математикалық формуламен жазылады. Біз жазып қойдық. Тағы бір жаңашылдық әр оқушының үлгеріміне байланысты тапсырма дайындап, оны сараптай алатын бағдарлама әзірленіп жатыр. Білім алатын шәкірттердің оқу үлгерімі, әр пәнге қызығушылығы әр түрлі деңгейде. Жасанды интеллект әсіресе осы әр бір шәкіртке жеке оқу бағдарламасын жасауда, тек қана жеке адамға бағытталған, негізделген соның оқу үлгеріміне, оның білім деңгейіне, оның ақпаратты қабылдауына ыңғайланып, сол жағындағы, яғни жасанды интеллекті білім саласында осы шәкірттердің білім алуына өте жақсы қазір көмекші құрал ретінде. Жасанды интеллект денсаулық сақтау саласында да белсенді. Ауылда дәрігер болмаса, бір дәрігер бірнеше медицина қызметкерінің жұмысын атқара алады. Яғни диагностика цифрлық форматта жүргізіледі. Сонымен қатар алдағы 5 жылда дәрігерлер алдына келген науқастың ауру тарихын, оған тағайындалған дәрі-дәрмек тізімін кез келген қалада отырып көре алады. Бірнеше өңірде пилоттық жоба іске асып жатыр. Олар жасанды ақыл көмегімен өкпе және әйел азаматтарының ауруларын анықтау. Ол үшін Мейірбике рентген аппаратына кісін алып келеді. Кейін сол рентген аппаратының суреті базаға жүктеледі. Оны Астана, Алматы болсын, кез келген өңірдегі адам қарайлады. Біріншіден оған диагноз қойылады. Екіншіден жасанды ақыл өзі суретке талдау жасап, өзі кеңес береді. Сөйтіп енді аз жылда жасанды интеллект өзіңізге ем-дом жасап, балаңызға сабақ оқытып жатса таңданбаңыз. Ең бастысы көп ұзамай ауылға барады. Зарина Кап, Рыстанбек Оспанов, 24 кезет. Қызық екен, е? Сонда өзің жайғана аяқ киімді кидің, тік тұрсаң өз жүре бере ма сонда? Соны мен де түсінбей отырмын. Қазір хабарымыздан кейін анықтап білсем екен деп отырмын. Жақсы. Ақштың Лас-Вегас қаласында CES деген көрме өтіп жатыр. Бұл электроника көрмесі екен. Иә, 1967 жылдан бері өтіп келе жатқан халықаралық көрменің биылға басты артықшылығы жасанды интеллектіге негізделген заттар таныстырып жатыр екен. Олардың арасында біз үшін таңсық талай өнімнің барына мен сенімдімін. Бұл туралы Ернат Мейлсул жақсы білет, өзінен сұрайық. Ернат мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әртістер. Көрмеде не қойылып жатыр? Немен таң қалдырасыз көрерменді бізді? Я, бұл көрмеде технологиялық жағынан жаңалық көп. Менің бір риза болғаным, осы көрмеде аты қазақша робот бар екен. Аты кім екен? Енді соны қазір шартарапта содан бастағым келіп тұр. Ал жақсы, көрейік. Лас-Вегаста адам деп аталатын робот жүр. Оны америкалық компания жасаған. Ерекшелігі қалаған кофеңізді тез дайындап береді. Екі қолмен қызмет көрсетіп, кәнігі даяшыдай қимылдайды. Мамандар бұл қызметкер жетіспейтін тамақтану орындар үшін таптырмайтын құрал дейді. Бірақ бағасы естіген адамды ойландыратындай. Бір роботтың құны 180 мың доллар тұрады. Adam robot. He is a barista robot in this case. Бұл біздің адам деген роботымыз. Ол кофе, шай және сусынның кез келген түрін жасап береді. Кесені де өз жуып отырады. Тапсырыс берген адамды ұмытпайды. Қалағанын дәл ұсынады. Адам сәлем, қош келдіңіз деп тілдесе алады.
таптырмайтын жұмыс күші. Керемет, адам десе адам, кәдімгі кофеден түк айырмасы жоқ, дәмі тіл үйреді. Роботты кейде біз құл темір деп жатамыз ғой. Енді жасанды интеллектінің арқасында оларды бара-бара темір дос дейтін шығармыз. Өйткені адаммен сөйлесіп, қойған сұраққа жауап беріп, қолын бұлғап, ілтипат білдіретін роботтар пайда болды. Солардың бірі құлағынан басқасы адамға ұқсайтын Мирокай. Бойы 123 сантиметр. Ол сөйлесіп қана қоймай, 3 келі жүкті көтеріп, қолғабыс жасай алады. So robot can be answering questions. Жасанды интеллектінің мүмкіндігі зор. Адаммен тілдесе алатын роботтардың әлі талай сан алуан түрі жасалады. Біз үшін робот емес, адамға белінше ұқсайтын кейіпкер жарату маңызды. Ал мынау қолбала Бали, оған ChatGPT қағидасы бойынша жұмыс істейтін нейрожүйе орнатылған. Соның көмегімен Бали де адаммен сөйлеседі. Мәселен, бүгін күн райы қалай десе, Астанада боран деп жауап бере алады. What it just showed you is AI at work. Бали-дің бойы жасанды интеллектіге тұнып тұр. Оның басты ерекшелігінің бірі Бали проектордың міндетін атқарады. Сенсорын қабырғаға бағыттап, сурет немесе видео көрсете алады. Өнер тапқыштар жүгіруді ұнататын адамдар үшін робот жасады. Huro TX деп аталатын құралды үйіңізге, үстіңізге киіп алып, тиімді жүгіруге болады. Ол сіздің әр дене мүшеңізді жай күйін бақылап, қажет жағдайда белгі береді. Мысалы, бүйрегіңізге салмақ түссе, ақырын абайлап жүгіріңіз деп ескертеді. Бағасы 25 000 доллар. Automatically detect your running posture and... Бұл робот спортпен тиімді айналысуға көмектеседі. Тез әрі қатесіз жүгіруге септеседі. Жүгіру кезінде тым балға ұмсынып немесе шалқайып келе жатсаңыз, бойыңызды тіктеуге шақырады. Жүгіретін адамға бұдан артық не керек? Лас-Вегаста көрмеде роботтар ғана емес, сондай-ақ заманауи электр көліктері де таныстырылды. Вьетнамдық компания көпшілік назарына 4 адам отыратын әрі жүк тасымалдайтын пикап әкелді. Толық зарияда 200 шақырымға жетеді. 550 литрге дейін жүк көтере алады. 20 000 доллар төлесеңіз, бұл электр көлігі сіздікі. Қалаға да ауылға да ыңғайлы темір көлік. Ең бастысы жанармай дизель құймайсыз. Тоққа қуаттап алып зымырай бересіз. Ақшта пикапқа сұраныс өте жоғары, бірақ бастапқыда өзіміздің Вьетнам тұрғындарына көп деп сатамыз деген жоспарымыз бар. Сосын іргеміздегі Индонезиямен 1,5 миллиардтық нарыққа ие Үндістанға шығарамыз. Кейін Ақш пен Еуропаға да кезек тиер. Жасанды интеллектіге негізделген хай-тек өнімдерінің көрмесі ертеңге дейін жалғасады. Халықаралық іс-шараға әлемнің түкпір-түкпірінен 4 мыңнан астам компания қатысып жатыр. Олардың 1200-і стартап жобалары. Яғни бүгін ертең біз әлі көрмеген, ешкім көрмеген жаңа технологиялық жасанды интеллекттегі негізделген өнімдер көрсетіледі. Мендегі ақпарат осы. Сөз сіздерде, әріптестер. Жаңа Ернат мырза сөз алған кезде айтып едіңіз, қазақша атаумен робот шықты деп. Мен қазақша атаумен робот шықты дегенге оның атауы Хақназар, бәлкім Бегарыс, не болмаса Сәуле деп аталатын шығар деп күтіп отырсам. Мен ойлап отырмын ғой, мүмкін оның құрастыруына біздің қазақтар ықпал етті ме екен деп. Иә. Yeah. Сонымен бізге қандай қатысы бар? Робот емес, адам дедіңіз сонымен. Шетелден ақпарат осы өзіміздің Қазақстанға таратқанда осы қазақпен, Қазақстанмен байланысты болса соған бірінші назар аударамыз ғой. Yeah. Мен бұл адам, негізі бұл адам деген сөз, кәдімгі біздің адам деген. Мысалы, қазір Нью-Йорктың мэрі Эрик Адамс сол адам деген сөзден шығып тұр ғой. Енді оны ағылшынша адам деп айтады ғой, бірінші буынға екпін түсіреді. Yeah. Біз енді бірақ біздің адам деген сөзіміз. Сіз әйтеуір өзіңізше бізге жақындатып қойдыңыз оны. Негізі соны ойлап тапқан өнер тапқыштар сол адамға ұқсастырып тұр ғой, өйткені ана робот енді құлағынан басқасы адамға ұқсайды шынында. Иә. Yeah. Жақсы, рахмет Ернат мырза ақпарыңызға. Бірнеше тың дүние естідік. Жалғастырайық.
Ұлыбританияда кіші медицина қызметкерлері ереуілге шықты. Олардың басты талабы айлықты 35%-ға көтеру. Ұсынысты Ноттингем, Бермингем, Ньюкасл және Ливерпуль қалаларының ақхалаттылар қолдап жұмыстарын уақытша тоқтатты. Наразылық акциясын ұйымдастырушылар инфляция жағдайында қазіргі жалақымен күн көру мүмкін емес дейді. Ереуілдің жалғасқанына бүгін 6-шы күн, бұл Англия тарихындағы соңғы 75 жылдағы ең ұзақ наразылық акциясы. Ал Германияда дәрігерлер шеруге шықты. Олар елдегі бюрократия жүйесі мен кадр тапшылығына, жалақының аздығына наразы. Айтуларынша, бюрократиялық талап олардың артық уақыты мен энергиясын тауысып, емделушілер сапалы медициналық қызмет алмай келеді дейді. Сол себепті үкіметтің жұмыс жағдайын жақсарту бойынша шұғыл шара қабылдауды талап етіп отыр. Ал Францияда полицейлер ашық автобуспен қала көшелерінде шерулетті. Олар биыл Парижде өтетін олимпиада кезінде 12 сағаттық ауысымда қызмет етуге қарсы. Сонда ақ елде маман мен қажетті техника жетіспейді дейді. Сол себепті биліктен еңбек құқығы мен жалақы мәселесіне қатысты келісім шартты жылдам қарауды талап етіп отыр. Мұнан бөлек шара кезінде әр қызметкердің жұмыс өтімділігіне сәйкес сыйақы төлеуін сұрайды. Айта кетейін, Париждегі жазғы олимпиада ойындарына 30 мыңға жуық полиция мен сарбаз жұмылдырылады деген болжам бар. Ендігі кезекті мәдениет жаңалықтарына береміз. Әріптесім Назерке Тоқжан ақпаратымен бөлісуге дайын. Назерке, қайырлы таң. Қайырлы. Жақында Абай атындағы мемлекеттік сыйлыққа өтінім қабылдау басталды деп естідік. Бұл марапат кімге беріледі, талаптар қандай екен, осы жайында айтып берсеңіз. Иә, рас, 2 жылда бір өтетін байқау әдебиет және өнер саласының өкілдеріне беріледі. Өтінімдер 1 наурызға дейін қабылданады. Ал енді оның талаптарын алдағы айдарда айтып берейін. Жақсы. Елімізде Абай атындағы байқау жарияланды. Өтінімдер 1 наурызға дейін қабылданады. Мемлекеттік марапат әдебиет пен өнер саласының өкілдеріне беріледі. Ал үміткерлерді шығармашылық топтар мен одақ мемлекеттік органдар ұсынады. Қатысушының 5 жыл мен 1 жыл аралығындағы шығармашылық жұмысы сараланады дейді қазылар алқасы. Байқаудың талаптарына қатысты өзге де мәліметті мәдениет және ақпарат министрлігінің сайтынан оқи аласыз. Жақұт Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы музейде осындай атаумен көрме өтіп жатыр. Оған гобелен мен текеметтен жасалған 60-тан астам туынды қойылған. Ерекше еңбектің авторы, суретші, мәдениет қайраткері Құттыбек Жақып. Қолданбалы өнер шебері көбіне қазақтан даласын бейнелейді. Соның ішінде сақ, хұн, үйсін дәуіріндегі фольклорлық мифологиялық сарын басып, композиция жағынан ою-өрнек көп қолданылған. Әр бұйымнан автордың тынымсыз ізденісі байқалады дейді көрмеге келген. Суретшінің гобелендері бұдан бөлек Мәскеу мен Ашхабад мұражайында тұр. Қазақ әндерін құйқылжыта орындайтын Корея әншісін естуіңіз бар шығар. Иә, Сон Вонг Соп Қазақстанға келеді және құрғол емес, екі бірдей қалада жеке концертін өткізбек. Сонг Вон Соп Шәмшінің әнін шырқағанда Корея тұрма қазақ таңдайға қат. Өнерді жоқ шекара деген сірә осы болса керек. Әншінің репертуарында 20-ға жуық қазақ шығармасы бар. Алдағы концертте ол атақты Шәмші, Батырхан Шүкенов және басқа да елге белгілі авторлардың әндерін орындайды. Қос елдің мәдениеті тоқсатын кеш 13 қаңтар күні Астанада Экспо Конгресс орталығында өтеді. Ал 21 қаңтарда Алматыда жалғасын табады. Атырауда жастар театры құрылды. Алғаш 2014 жылы Әуесқой театр ретінде іргесі қаланған өнер ордасы мемлекеттік мәртебе алды. Мағыналы қойылымдармен көптің ықыласына бөленген ұжымның жеткен жетістігі көп. 2019 жылы Испанияның Ларет-де-Мар қаласындағы байқауда гран-приді қанжығалады. Сондай-ақ Ресейдің Креч қаласында өткен Боспорские агоны фестивалінде Клеопатра спектаклімен бас жүлдені иеленген. Айтулы күні ұжым қойылымды патша көңіл көрерменге тағы бір мәрте ұсынды. Музыкалық бағытта қазіргі жастардың сұранысына сай ары қарай жұмысымыз жалғастырғымыз келеді. Әзірге бізге берілген бірлік саны дейміз ғой, 30-ға жуық. Жалпы алдағы уақытта
onu ülkütemiz de oturmuz. Ülkene oku bitirgen studentlerde, ülken-ülken kalalarda aktörlük şeberlikte tamam de atkan studentleri özümüzge tartu maksatında jumuşasap, aktörlük kuramdı köbeytkimiz geliyor. Bu yıl Kazak Binili Uniyerinin atası Abilhan Kasteyev'ten tuğanına 120 yıl. Osıqan oray Almatı'da auqumdı körme ödet. Onda ğalamat suretçinin 300'de enbegi koyulmaq. Aygile Kılqalam şiberinin köz mayın tausa jasğan kartinaları bugünde Memleketlik Uniyer Müzeyinde saxtaulı. Ruhaniyat ordasına 1984 yılı suretçinin atı berilgen bolatın. Kasteyev kazınaların kalın jırtşılıq 17 kantarda tamashalay aladı. Kasteyev'ten kay kartinası da jürekpen salgan, o'nun er suretinde tınıp tırgan sır bar. Ya, bul ülken üner. Artistler, menin aytarım osu. Rahmet, Nazirke. Rahmet, Nazirke. Спорт жаңалықтарына ойсақ, Париж Олимпиадасына 200 күнге жетер-жетпес қана уақыт қалды. Ел намысын қорғайтын спортшылар қызу дайындыққа кірісті. Әсіресе негізгі үмітіміз саналатын боксшылар Алматыда бас қосып, жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Мырзағали Айтжанов баптайтын жігіттер алдағы айда лицензиялық турнирге аттанады. Оған дейін дәл осылай екі рет шеберлік шыңдамақ. Бұған қоса басқа елдің құрамаларымен бірлескен жаттығу өткізуде жоспарда бар екен. Отандық боксқа қатысты және де өзге де спорт жаңалықтары жөнінде Аслан Қажиевтен сұрасақ. Аслан, сөз өзіңде. Иә, рахмет. 6 айға жуық уақыт қой, жаңа 200 күн деген. Және дайындық жүріп жатыр, алдағы минуттарда жалғастырамын. Алты лицензияның нешеуін ала аламыз? Қазір қазақстандық бокс жанкүйерлерін осы сұрақ алаңдатады. Өйткені жазғы ойындар жақындап қалды және ұлттық командамыздың қоржынында әзірге бір ғана жолдама бар. Оны өткен Азия ойындарында аса ауыр салмақтағы Қамшыбек Қоңқабаев жеңіп алды. Қалған жігіттер енді жолдамаға қол созып көреді. Айта кетейік, Париж Олимпиадасында бас аяғы 7 салмақта медальдар жиынтығы сарапқа салынады. Лицензиялық турнир ақпан айының соңында Италияның Буццо Арциссио қаласында өтеді. Ел намысын қорғайтын спортшылар бірер ай бұрын Қазақстан спартакиадасында іріктелді. Қазір олар Алматы қаласында жалпы физикалық дайындықты пысықтап жатыр. Одан кейін, яғни жарыс жақындаған тұста жауынгерлік дайындық басталады. Тіпті осы аралықта басқа елдің боксшыларымен бірлескен жаттығу өткізуі де мүмкін. Қалған 6 лицензияның бәрін алу оңай болмаса анық. Әр салмақта жолдама ала алмай қалған әлемнің мықтылары бар. Олар да барын салады. Бәсекелестік аса жоғары. Бірақ біз алға қойған мақсатымызды алдымен Италияда, кейін Таиландта орындауға күш саламыз. Ал Қамшыбек Қоңқабаев алдағы жарыстарға бармайды. Тіпті оны ұлттық құрамадан алып тастады дегенде ақпарат шығып жатыр. Әрине, кейінгісі қате, өйткені аса ауыр салмақтағы боксшымыз жоғарыда айттық, бірер ай бұрын олимпиада жолдамасын алып қойды. Енді тікелей жазғы ойындарға дайындық жүргізеді. Жаттығудың барысы индивидуалды форматта болады. Қамшыбек лицензиялық жарысқа бармайды. Оны басқа елдердің біріне оқу жаттығу жиындарына жіберуді ойластырып жатырмыз деді ұлттық командамыздың бас бапкері Мырзағали Айтжанов Мета Рейтинг кезе тілшісіне берген сұхбатында. Айта кетейік, Қамшыбек осымен екінші рет жазғы ойындарға қатысқалы отыр. 2020 жылы Токиода өткен олимпиадада қола жүлдегер атанды. Бұған қоса ол кәсіпқой бокста да бағын сынап, бүгінге дейін 5 кездесу өткізіп үлгерді. Данияр ма, Асланбек пе, Париж олимпиадасына қайсысы барады? Қазір әлеуметтік желіде осы тақырып қызу талқыланып, бокс жанкүйерлерінің пікірі екіге жарылды. Өйткені Данияр Елеусінов жуырда күтпеген мәлімдеме жасады. Ол әлеуметтік желідегі парақшасы арқылы нақты шақырту болып, тиісті жағдайлар жасалса, жазғы ойындарға баруға қарсы емеспін деген жазба қалдырған. Ал Асланбек Шынбергенов дәл қазір ұлттық құраманың сапында жүр, тіпті капитаны саналады. Осы тұрғыда бокс федерациясының баспасөз хатшысы Аян Төлеген ресми пікір білдірді. Италияда өтетін лицензиялық турнирге Шынбергеновтың баратыны сөзсіз. Осында өзін қалай көрсететінін байқаймыз. Егер қолынан келмесе, орнына басқа боксшы келеді деді Аян. Айта кетейік, қос мықты 71 келіде өнер көрсетеді. Бұл салмақ дәрежесінде ұлттық құрамамызда әзірге олимпиада лицензиясы жоқ. Бақтияр Артаев атындағы халықаралық турнир өтеді. Еліміздегі бокс бәсекелерінің қатары тағы біреуге артты. Яғни биылдан бастап Елордада олимпиада чемпионы әрі Вэл Баркер кубогының иегері Бақтияр Артаевтың құрметіне арналған турнир ұйымдастырылады. Жасөспірімдер арасындағы бәсекеге ресми
жарыстар күнтізбесіне енді. Оған еліміздің түкпір-түкпіріне және Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжан сияқты көрші мемлекеттерден 300-ге жуық спортшы қатысып. Байрақты бәсеке 2 жас деңгейі бойынша болады, яғни бас аяғы 14 салмақта медальдар жиынтығы сарапқа салынады. Жүлдегерге іліккен өрендерге қаржылай сыйақы табысталмақ. Айта кетейік, Бақтияр осыдан тура 20 жыл бұрын, яғни Афинада өткен жазғы ойындарда топ жарды. Оның алдында әлем чемпионаттары мен Азия біріншіліктерінде бірнеше рет жеңіс тұғырына көтеріліп, ел абыройын асқақтатты. Астана қаласы әкімдігіне алғысым білдіреміз, осы жоспарымызды іске асырып, ары қарай бізге рұқсат бергендер үшін. 14 салмақ дәрежесінде өтеді, призовой фонд барлық салмақта болады, бірақ жасөспірімдер арасында 69 салмақ жоқ, 70 салмағы сол ағамыздың олимпиада чемпионы 69 салмағында сол 70 салмақта призовой фонд болады. Бірінші орынға 500 мың теңге, екінші орынға 300 мың, үшінші орынға 200 мың теңгеден осындай жоспар бар енді алда береміз деген спортшыларға. Айта кетейін, жасөспірімдер арасындағы халықаралық турнир алдағы наурыз айында өтеді, яғни 22 наурызда басталады және 5 күнге созылады. Бұған қоса алдағы жылдары оны тұрақты негізде ұйымдастырып, ауқымын және форматын ұлғайту жоспарланып отыр. Міне ақпараттар мендегі бар, әзірге осындай. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет Аслан. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпараттарға қосылу болсын. Аман сау болыңыздар.